Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, тікелей эфирде арнай шығарылым. Тізгінде Ер Нұрмедет, сурда аудармада Дәурен Кәдірбекұлы. Еліміз үшін аса маңызды күн. Бүгін Қазақстан азаматтары елімізге атом электр станциясы керек пе, жоқ па деген сауалға жауап берді. Республика көлемінде 10323 учаске жұмыс істеді. Дауыс беруге құқылы азаматтар саны 12 миллионнан асады. Шетелдегі отандастар да мемлекеттік мәні бар таңдаудан шет қалмады. Қазақстан Республикасының ресми өкілдіктері жанында әлемнің 59 елінде 74 учаске құрылды. Бұл күні ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтан бастап, үкімет басшысы парламент палаталарының Қаларда түске дейін дауыстарын берді. Бүгін тарихи күн. Халқымыз АЭС құрылысы бойынша дауыс береді. Маңызды мәселе, халқымыз қандай шешім қабылдаса, мемлекетіміздің түпкілікті байламы сондай болады, деді мемлекет басшысы. Референдумда ел азаматтары мен қатар алғашқылардың бірі болып, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та АЭС құрылысына қатысты дауыс берді. Жалпы референдум деген бұл тікелей демократияның өте тиімді, өте маңызды құралы, тетігі деп айтуға болады. Сондықтан бүгін халқымыз қандай шешім қабылдаса, мемлекетіміздің сондай түпкі байламы болады. Бүгін тағдыр шешті ойға, келешекте осындай оқиғалар неғұрлым көп болса, біздің халқымыз үшін, еліміз үшін соғұрлым жақсы болады, деп мен ойлаймын. Себебі халқымыз осындай өте маңызды мәселелер бойынша дауыс бере керек. Сондықтан мен референдумды қолдайын. Референдум Қазақстанның демократиялық дамуындағы маңызды қадам. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының төрағасы осылай дейді. Мәулен Әшімбаев елордадағы 164-ші учаскеде дауыс берді. Оның айтуынша, бүгін елімізде маңызды күн, тарихи күн деп айтсақ та артық болмас деген ойда. Сенат төрағасы бұл президенттің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының жүзеге асырылып жатқанының айқын көрінісі деп есептейді. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев елдің болашағына қатысты мәселелерде еліміз қалай дамиды осындай үлкен сұрақтарға келген кезде бұл мәселелер тек қана мемлекеттік органдардың аясында ғана емес, бір кабинеттердің ішінде ғана емес, жалпы халықтың қатысуымен, халықтың пікірін естіп, сөйтіп осындай шешімдер қабылдану керек деген енді осындай ұстанымды жүзеге асыруда. Бүгін біз енді осы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының нақты іске асырып жатқанын көріп жатырмыз. Айта кетейік, дауыс беруге мемлекет және қоғам қайраткерлері де белсене қатысып жатыр. Ел ертеңі мен болашақ ұрпақтарының қамын ойлаған әр азамат маңызды шарадан қалыс қалып жатқан жоқ. Бүгін таңдауын жасап жатқан көпшілік ішінде үкімет басшысы Олжас Бектенов те бар. Сонымен қатар мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов та дауыс берді. Ірі шешім мемлекеттің болашағына қатысты, болашақ тағдырына қатысты шешім қабылданып жатыр. Ең негізгісі, бұл шешімді халық қабылдап жатыр. Мен ойлаймын, ең негізгі мәселе осы. Бүгінгі біз конституциялық реформаны қабылдадық. Мемлекет басшысының жариялаған. Міне сол конституциялық реформасының негізгі мақсаты қандай? Ол әр адамның, әр азаматтың мемлекеттің саяси өмірін еркін араласуы. Бүгін міне соның нақты көрінісі деп ойлаймын. Барлығымыз бірге келіп, сіздер де барлық жерде халқымыз келіп, өздерінің әр азаматымыз өз дауыстарын беріп жатыр. Белсенділік өте жоғары. Айта кетейік, республикалық референдум туралы заңға сәйкес дауыс беруге құқығы бар қазақстандықтардың жартысынан көбі қатысуға тиіс. Соңғы мәлімет бойынша ол 12 176 968 адам. Алмат Хамид, Ринат Утеев, Жетсу арнасы, Астана. Ал Жетсу облысында 463 референдум учаскесі бар. Таңғы сағат 7:00-ден бастап референдум талап шарттарына сәйкес өз жұмыстарын бастады. Өңірдегі дауыс берушілер саны 442 мыңнан асат, әрбірі өз учаскелеріне келіп, ел мен жер үшін тағдыр шешті тұста жауапкершілікпен дауыс беріп жатыр. Бұл қатарда Жетсу облысының әкімі Бейбіт Исабаев та бар. Референдум қоғамдық ортақ келісім мемлекет үшін аса маңызды мәселені дауысқа салу үрдісі. Әрбір азамат қойылған сұрақты сана таразысына салып, не иә, не жоқ деп жауап беруі парыз. Үнсіз қалу жауапсыздық. Жалпы мұндай таңдау қазақстандықтар үшін таңсық емес. Тәуелсіз ел тарихында бұған дейін де 3 референдум болған. Бұл 4-іншісі.
Референдум халықпен санасу алғашқы екеуі 1995-тің көктемі мен күзінде өтті. Бірінде тұңғыш президент өкілеттігін ұзарттық, артынша көп ұзатпай жаңа конституцияны қабылдадық. Араға 7 жыл салып, атазанға өзгерістер мен толықтырулар енгізуге келісім бердік. Бұл референдумда салмақты. Талқыға түскен мәселе АЭС құрылысы. Атом электр станциясына қатысты референдум өткізу әлемдік тәжірибе. Тізім басында Швеция, Швейцария, Италия, Германия, тағы басқа мемлекеттер бар. Ал Қытай, Ресей, Франция сынды алпауыттар энергетикалық саясатты жалпы халықтық талқылауға салмай-ақ жүргізіп отыр. Қалай дегенде де қазір әлемдегі 32 мемлекетте 440 ядролық реактор бар. Қазақстандықтар да бүгін энергетика, экономика, экология төңірегінде терең пайымдап өз таңдауларын жасады. Алғашқы лекте Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев та бар. Бүгін шын мәнінде тарихи маңыз бар күн. Конституцияға сәйкес мен де өзімнің құқымды пайдаланып бүгін осы сайлау учаскесіне келдім. Даусымды бердім, өзімнің таңдауымды жасадым. Референдум латын сөзі халықтық хабарлау міндетті деген мағынаны береді. Демократияның маңызды белгісі. Талап шарттарына сай қазақстандықтарда АЭС құрылысынан жыл бұрын құлақтанды. Ал 6 қазанда референдум өтетіндігін президент халыққа ай бұрын 2 қыркүйекте дәстүрлі жолдауында жариялады. Артынша түсіндіру жұмыстары кеңінен жүрді. Тоғы тері ел азаматтарында мәселемен толық танысып таңдау жасарлық уақыт жеткілікті болды. Қазақстан өсіп келеатыр, дамып келеатыр. Сол үшін отбасым, балаларым, немерелерім бәрі осы Қазақстан гүлдей берсін деп келіп дауыс беріп жатырмыз. Мы ознакомились, знаем, в честь чего и за что мы голосуем, и за или против. Это наше будущее. Мы стараемся, чтобы наше государство было на передовой было, процветало. Қазағым халқым өсіп өріне берсін, жарығымыз көп болсын, дамыған халықтың мемлекеттің қатарына қосыла берейік. Алеш Шансүгіров атындағы мәдениет сарайында орналасқан нөмір 389-шы референдум учаскесі әрлердің бірі. Қала тұрғындары таңнан толассыз келді. 389 референдум учаскесі қарамағында 2454 тұрғын тіркелген. Қазіргі таңда таңғы 7-те сайлау учаскесі ашылды. Легімен талдықорған тұрғындар өз дауыстарын беріп жатыр. Және біздің 389 референдум учаскесінде мүмкіндігі шектеулі жандарға да арнайы көмек орындары ұйымдастырылған. Біз толыққанды жұмыс жасап жатырмыз. Дауыс беру ел дамуына қатысты үн қосу, ал қандай шешім қабылдайды әркімнің өз еркі. Бірақ бейтарап қалуға болмайды дейді әріптесіміз фотокорреспондент Жеңіс Ысқабай. Жұмыста жүрсе де өз таңдауын жасап үлгеріпті. Мен бүгін таңнан жұмыста жүрмін, бірақ арнайы уақыт тауып дауыс беріп келдім. Бұл жерде бейтарап қалуға болмайды, себебі әр дауыс маңызды. Жалпы АЭС құрылысы жария талқылаудан өткен мәселе. Бүгінгі таңдау әр жалқының өз еркі. Нәтижесі жалпыға ортақ. Қорытындысы ел мен жерге қайырлы болғай. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Жүнгенше, Жетісу телеарнасы. Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев те Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесі бойынша референдумда өз таңдауын жасады. Өңір басшысы Қонаевтағы мәдениет үйінде орналасқан нөмір 949-шы референдум учаскесіне барып дауыс берді. Жалпы ұлттық референдум елдің әр өңірінде өтуде. Мақсат – халықтық дауыс арқылы АЭС-тің қажет еместігін анықтау. Аясында Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев та өз таңдауын жасады. Аймақ басшысы ел тағдырына жанашырлықпен қарау, әрбір адамның азаматтық парыз екендігін атап өтті. 1 миллионға жуық халық бүгін дауыс беруге мүмкіндіктері бар. Референдумның маңыздылығы айтсақ, ол енді болашақты ертеңгі күнге үкіметтің әр адамның дауысын есептеп, ары қарай жұмыс жасауға мүмкіндік береді. Бүгін сол болашағымызды болжамдап, болашағымызды ойлаған адамдар келеді. Ары қарай шешім тілек қандай болады, соған байланысты өкіметте жұмысын атқаратын болады. Саяси маңызы бар шарада этномәдени бірлестіктердің мүшелері референдумға қатысып азаматтық таңдауын жасады. Олар дауыс беру рәсімінен кейін әуелете ән шырқап, келушілерге мерекелік көңіл күй сыйлады. Я считаю, что важен голос каждого человека.
Мен дауыс беру үшін таңғы 7 болмай елдім. Менің ойымша барлық адамның дауысы маңызды. Бұл шара елдің болашағы үшін маңызды екені сөзсіз. Өңірде электр көзімен мәселе бар. Өзге елдер сияқты жаңа технологияларды пайдалану қажет деп санаймын. Бүгін елімізде 12 миллионнан аса азамат дауыс беру құқығына ие. Республика бойынша 10323 референдум учаскесі жұмыс істеуде. Сондай-ақ алыс жақын шетелде тұратын қазақстандықтар үшін 59 елде 74 дауыс беру орындары жұмыс жасап тұр. Камила Тынштай, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телерадио компаниясы, Қонаев. Жамбыл ауданындағы үлкен ауылының тұрғындары үшін бұл күн айрықша толқулы болды. Аяз салына қалса қолайлы жер ретінде таңдалған екі елді мекеннің бірі осы. Сондықтан үлкендіктер референдумға үлкен жауапкершілікпен қатысты. Аға буын бастап жастар қостап дауыс беру үрдісіне үздіксіз келіпті. Республикалық референдумға үлкендіктер үлкен жауапкершілікпен қарады. Есік алдында өнерпаздар ауыл тұрғындарына ән салып, би билеп, мерекелік көңіл күй сыйласа, сонымен қатар шағын ауыл шаруашылық жәрменкесі науқан көрігін қыздыра түскендей болды. Ал Алатаңнан күні бойы дауыс беру учаскесінің жұмысы қызу жүрді. Азаматтар барынша белсенділік танытты. Мына референдумға келіп дауыс беріп отырмыз. Үлкен үмітпен келдік мында. Қызым Алматыдан келді. Алматыда жұмыс істеп жатса, бәрібір референдумға қатысам деп келді. Түнде сағат 2-де автобустан күтіп алдық. Бұл үлкен мереке болады бізде. Осы еліміз көркейсе, жеріміз көркейсе деген басты мақсатымыз бар. Халықтардың әл-ауқаты жақсарса деген ойдамыз. Енді халық бір ауыздан атсалысып, осы бір ауыздан атсалысып өзінің ойын ашық айтады деген ойдамын. Үлкен ауылында 2000-ға жуық тұрғын бар десе де, олардың тең жартысы ғана дауыс беріп таңдау жасауға мүмкіндігі бар. Демек 1093 азамат дауыс беру құқығына ие. Ал референдум учаскесінде ешқандай заң бұзушылық орын алған жоқ. Комиссия мүшелері мен бақылаушылар да өз жұмыстарын тыңғылықты атқарып тұрды. Таңнан 15:00 шамасына дейін 80% тұрғын келіп таңдауын жасады, дейді комиссия мүшелері. Қазіргі таңда ауыл тұрғындарының келіп жатқан тұрақты өте белсенді, белсенділік танып жатыр ауыл тұрғындары. Қазіргі уақытқа дауыс берушілердің саны 700-ге жуық. Айта кетсек, бұл референдумға Жамбыл жұртшылығы ерекше белсенділік танытты. Сәйкесінше аудан бойынша 77 дауыс беру учаскесі жұмыс істеді. Құрманжан Қасымжанұлы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы. Өңірді қантпен қамтамасыз ететін Ақсу қант зауытының қызметкерлері де референдумда бір кісі дей дауыс берді. Еңбек ұжымы қауырт жұмысқа қарамастан уақыт бөліп, ел тағдыры үшін таңдауларын жасады. Қазір Ақсу қант зауытта жұмыс қызу, тәтті түбір қабылдау жұмыстары қызу жүріп жатыр. Тер төккен жұмысшылар жұмыс арасында дауыс берді. Олар да елдің ертеңіне бейжай қарамайды. Ал мен өзім осы Ақсу қант зауытында ұжымында жұмыс жасаймын. Енді осы қант қызылшасын қабылдап жатыр, қарбалашымыз болып жатыр. Оған қарамай мен осы референдумға өз дауысымды беруге келдім, өз таңдауымды жасадым. Аудан орталығының тұрғындары да бүгінгі науқанға қатысуда белсенділік танытты. Ақынсары мәдениет үйіне келгендердің қарасы көп болды. Бұл учаскеде 2283 адам дауыс беруге тіркелген. Оның 70% түскі сағат 3-ке дейін өз таңдауларын жасаған. Бүгінгі саяси науқанға өз үлесімді қостым, бүгінгі референдумға. Жолдасым, бала шағам, отбасым, немеремізді алып, осы референдумға үлес қосып атқаныма өте қуаныштымын. Қазақстанымыз мәңгілікке жарқырап жайнай берсін. Айыз салу мүмкіндігі халықтың таңдауына беріліп отыр. Бұл әрине дұрыс. Халық болып бірлесе шешім қабылдаймыз. Біз саяси науқанға бейжей қайрамаймыз. Сондықтан мен де таң атпастан тұрып өз таңдауымды жасадым. Ақсу ауданы бойынша 44 дауыс беру учаскесі жұмыс істеп тұр. Оның екеуі кіруге шектелген. Жалпы 22359 адам дауыс беруге құқылы. Әр учаскеде келушілер саны да белсенді. Маңызды күні өз таңдауларын жасап жатыр. Сарқандықтар да Алатаңнан референдум учаскелеріне барып дауыстарын берді. Жалпы аймақ тұрғындары белсенділік танытты. Мәселен, номері 348-ші учаскесінде пара дзюдодан халықаралық дәрежедегі спорт шебері Аслан Нұрдәулетов те таңнан келіп өз таңдауын жасады. Мен Пара Азия ойындарының күміс жүлдегері, самбыдан
6 жылдегері. Осы Саркан қаласын тұрғыным Аяс Салға халқа өз таңдауын беріпті. Мен таңертең ерте тұрып осы өз таңдауым жасадым. Бұл күні некелерін жаңа қиған жас отбасы әділет пен әдемі де дауыс берушілердің қатарынан көрінді. Жас шұбайлар Алмалы ауылындағы номері 360-шы референдум учаскесіне келді. Олар да жарқын болашақтар үшін таңдау жасады. Мен Болатов әділет, өзімнің жұбайыммен бүгін өткен саяси науқанда таңертең ерте тұрып өз таңдауымызды жасадық. Бұл біздің жас шұбайлар ретінде жасап атқан алғашқы таңдауымыз. Біз некемізді Сарқан ауданында Ахаш бөлімінде осы қазан айының 3-ші күні қидырдық. Мен өзім Сарқан ауданының ішкі саясат және мәдениет тілдерді дамыту және спорт бөлімінің іс жүргізуші маманы. Жұбайым Оразғали әдемі Сарқан аудандық Манса орталығының қызметкері болып жұмыс атқарады. Халқымыздың жағдайы жақсы болса екен дейміз, ертеңге ұмтылу болса екен дейміз, еңселі болса екен дейміз, аяғымызды жерге тіреп, арқамызды елге тіреп жүрген күні жетсін дейтін сол халықтың бір дарқан халықтың өкіліміз. Сондықтан ел президентінің елге салып отырған таңдауы, сол таңдауды жаса дейді, өзің ойыңдағыны айт дейді, одан артық бізде демократия бола ма? Сондықтан сол ойымызды, ниетімізді білдірдік, көппен бірге келіп референдумда дауыс бердік, штаб мүшесі ретінде елге айтқан сөзімізді тағы нақтылай түстік. Сондықтан еліміздің ертеңі дұрыс болады. Сарқан ауданында 27 мыңға жуық адам дауыс беру жасында, оның 222-сі үйден дауыс беруге өтініш қалдырыпты. Жалпы референдум учаскелерінде қоғамдық тәртіп бұзу деректері мен заңға қайшы әрекеттер тіркелген жоқ. Елдана Серікбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Ақсу, Сарқан аудандарынан. Саяси науқанда шаһардағы шағын және орта бизнес өкілдері де белсенділік танытты. Бірі Талдықорғандағы Айсұлу тігін фабрикасының ұжымы. Өндіріс орнында 200-дей қызметкер еңбек етеді. Саяси науқанға алғашыларының бірі болып келіп, белсенділік танытқан Айсұлу тігін фабрикасының ұжымы. 80-ге жуық кәсіпорын жұмысшылары бір кісідей. Өздері бекітілген нөмірі 393-ші референдум учаскесіне таңғы 7-ден қалмай жиналды. Айсұлтының фабрика. Біздің ұжым референдумның маңыздылығын жақсы түсінеді. Сол себепті науқанға барлығымыз келдік. Өз таңдауымызды жасадық. Бірінші болып өз таңдауын жасаған Ләйлә Шалбаева. Айсұлу тігін фабрикасының жұмысшысы ел ертеңі үшін таңдау жасау. Әрбір 18 жасқа толған қазақстандықтың азаматтық борышы екендігін жақсы түсінеді. Мен осындай, үнемі осындай саяси науқанға қатысып тұрамын. Мемлекетіміздің, ұрпағымыздың болашағы мен үшін маңызды. Отбасым өз ауылдарында дауыс беруде. Тігін фабрикасының Талдықорғаннан өзге Текелімен 3 ауданда филиалдары жұмыс істейді. Онда 200-дей адам еңбек етеді. Саяси науқанда барлығы өз дауысын беріп жатыр дейді кәсіпорын басшысы. Нөмірі 393-ші референдум учаскесіне 2847 адам тіркелген. Таңертеңнен дауыс беріп жатқан адамдардың қарасы көп. Учаскемізде 9 мүшемізбен бүгін 2847 дауыс берушілерді қабылдаймыз. Осы неше жылдар бойы өткен сайлаударда референдум биылғыға үміттеміз барлық дауыс беруге адамдарымыз келеді деп. Учаске төрағасының айтуынша жергілікті тұрғындар науқанға белсенділікпен қатысып жатыр. Жарқын Нұрланұлы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Кеген ауданының жұртшылығы әр маңызды сайлау мен дауыс беру науқандарына қатысуда аса белсенді. 2022 жылы референдумға халықтың 92%, 2023 жылы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен мәслихат депутаттарын сайлауға 60% қатысқан. Ал дәл бүгінгі саяси шараға қатысу қарқыны қандай? Тілші тарқатады. Қазір Кеген ауылдық округіне қарасты нөмір 558-ші референдум учаскесіндеміз. Жалпы ауылдық округке қарасты 4 дауыс беру пункті бар. Дауыс берушілер саны 5916. Саяси шараға қатысу барысы қандай? Комиссия төрағасы жауап береді. Жалпы 558-ші референдум учаскесінің қатысушы саны 1402. Бұл саяси науқан республика бойынша екінші рет жүргізіліп жатқандықтан бұл референдумға дауыс берушілердің назар жаңағы белсенділігі тым жоғары неде қатысып жатыр.
Жалпы кеген ауданда 27 000 тұрғын тұрат, ал дауыс берушілер саны 17 843. Аумақта 34 референдум учаскесі жұмыс істеп тұр. Таңсәріден дауыс беруге келгендердің дені орта буын жастағы азаматтар екен. Қазіргі болашақтағы еліміздің энергетикасы жетіспеушілігі үлкен қазір проблемалық сұрақтар болып жатыр. Осыған байланысты президентіміз осы атом электростанциясын салу жөнінде өзінің ұсынысын айтып жатыр. Осыған байланысты бүгін елімізде ауыл тұрғындары, өзіміздің ауданның тұрғындары қазір өздерінің қалауларын білдіріп, дауыстарын беруде. Нысан аумағында мүмкіндігі шектеулі жандарға да жағдай жасалған. Көру қабілеті мен есту қабілеті нашар, дауыс берушілер үшін арнайы құрылғылар қойылған. Жалпы 558-ші референдум учаскесінде мүмкіндігі шектеулі жандарға арнайы құрал жабдықтар берілген. Ауданымызда 44 мүмкіндігі шектеулі жан тіркелген, соның ішінде 8 мүмкіндігі шектеулі жан біздің участікте. Арнайы құрал жабдықтар, компьютерлар, құлақ қаптар, жаңағы құлақ естуі нашар адамдарға осындай арнайы құлақ қаптар берілген. Және көру қабілеті бұзылған азаматтарға дауыс беру кезінде жазуларды көру үшін арнайы ұлғайтқыш құралдар берілген. 34 референдум учаскелерінің барлығында байланыс телефондар орнатылған. Ал аудан бойынша референдумға дауыс берушілердің келуі 89% болады деп күтілуде. Айған Махунбай, Кенже Жомарт, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Өңіріміздегі 101 жастағы кейуана болашақ ұрпақ үшін өз таңдауын жасады. Сонымен қатар Панфилов ауданында бір әулеттен 33 адам келіп дауыс берген. Ал Алакөл ауданындағы мерейлі отбасы байқауының жеңімпаздары елімізде болып жатқан науқаннан тыс қалмады. Панфилов ауданында 78 референдум учаскесі жұмыс істеді. Солардың бірі 326 дауыс беру учаскесі. Мұнда 33 адамнан тұратын Азия Жақыбаеваның әулеті келді. Бәрі бір мезетте дауыс беруге келгенде мекемеде ине шаншар орын болмапты. Күн шара соны үшін болам. Бүгін міне келіп отырмыз. Құлайдың көрген 5 қыз 4 ұлдан 36 немерем бар Құдайдың бергені. 36 немеремнен 69 шөберем бар Құдайға мұқатар тауба. Енді бала шағамыз бен әудетіміз бенен ойдан әкелге еліміз аман жұртымыз тыныш болсын деп еліміздің болашағы үшін бүгін келіп отырмыз болым. Мерейлі отбасы ұлттық байқауының жеңімпаздары Әлекеевтер де референдумнан қалыс қалмады. Олар Алакөл ауданы Ақтүбек ауылындағы нөмірі 64-ші дауыс беру учаскесіне келіп өз белсенділігін көрсетті. Әулеттің үлкені Рабиға Әлекеева саяси шараға бейжай қарауға болмайтынын тілге тиек етті. Сонымен қатар аудандағы 101 жастағы Мәрзия Әбдірахманова да өз таңдауын жасады. Кейуана кез келген сайлаудан қалыс қалмай, азаматтық парызы ретінде өзіндік үлесін қосып келеді. Айта кетсек, Мәрзия апамыз 9 баладан 20 немере, 20 шөбере сүйіп отырған бақытты әже. Қазіргі таңда бүгінгі күнді реформға байланысты дауыс беріп, өзінің үлесін қосып жатыр. Халқымыз аман болсын, деніміз сау болсын, анамыздың жасын берсін. Еркебұлан Жақыбай, Ильяс Сапарбекұлы, Жетісу телеарнасы. Қаратал ауданында да референдум заң аясында өтіп жатыр. Әкімшілік аумақта дауыс беруге құқылы 28 мыңнан аса адам бар, учаскелер саны 38. Басым бөлігі мектеп ғимараттарында орналасқан. Біздің түсірілім тобы да Қаражиде ауылына барып қайтты. Дауыс беруге алғашқылардың бірі болып Гүлдана Қосшанова келді. Қария еліміздегі атом электр станциясы құрылысына қатысты өз ұстанымын білдіріп, ел тағдырына қатысты маңызды оң өтсін деп батасын берді. Мына бүгін үлкен той деуге де болады. Бұл халықтың қалауын білдіретін орын. Сондықтан да референдумда әркім, әр адам өзінің ой санасына жүгініп, өз дауысын береді. Ал мен өз қалауым жасадым. Қараталдық 90-ға таяған тыл ардагері Жансерік Ахметов те шешуші сәтте үйде жаталмапты. Ұрпақтарым үшін маңызды дейді. Ардагер ұстаз тәуелсіз ел тарихындағы саяси науқандарға тегіс қатысып, азаматтық парысын өтегенін айтады. Жалпы әр саналы азамат саясатқа бейқам болмауы тиіс деген тұжырымда. Көп түрген жасым бар. Осы мектепте 30 жылға қызмет еткен, музыкасын бергем.
Рисование чешется бергем. Мне говорят, что там беру отсюда, каждый час об тохсанда. Тогнан турбос салова, возьмем даусунди берушин, елдин алдымин беричигелдим. Қоғамдық келісімде әркімнің үні маңызды, сондықтан учаскелерде мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін де арнайы бұрыш ұйымдастырылған. Үстел үстіне құлаққаптар, лупа, ноутбук қойылып, нашар көретіндерге арналған трафареттер, тактильді белгілер орнатылған. Жауаптылар өздігіне жүре алмайтын 10 азаматтың үйін аралап, олардың да дауыс беруіне мүмкіндік туғызбақ. Арнайы адамдарға арналған кабина бар, және екі кабина тұр. Адамдар атсалысып жатыр, ауыл тұрғындары көптеп келіп өз дауыстарын беріп жатыр. Үйден дауыс беруге 10 адам өтініш берді. Ол түстен кейінгі уақытта үйге барады. Саяси науқанның әділеттілігі бақылаушылар назарында. Жауапты науқан барысын 50-ге жуық бақылаушы жіті қадағалап отыр. Жалпы Қаратал ауданы бойынша 38 референдум учаскесі бар. Ал дауыс берушілер саны 28074 азамат. Мен дауыс қоғамдық бірлестіктің байқаушысы ретінде таңғы сағат 7-ден осы учаскеде байқаушы болып отырмын. Ешқандай заң бұзушылықты мен байқаған жоқпын. Нөмірі 153-ші референдум учаскесіне тіркелген азаматтардың саны 456. Кіріп шыққандардың саяси таңдауға деген жауапкершіліктерін аңғару қиын емес. Руфилина Құттыбек, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Жетісулық балуандар экономикада, энергетикада, экологияда ақсамасын деген тілекте. Талдықорғанда Атланта олимпиадасының қола жүлдегері Мәулен Мамыров таңдауын жасады. Сондай-ақ Қазақстан барысы турнирінің алғашқы жеңімпазы, Қазақ күресінен күміс кубок иегері Ұлан Рысқұл да маңызды шарадан тыс қалмады. Еліміздің еркін күресін биік белестерге көтерген балуан Мәулен Мамыров нөмір 408-ші референдум учаскесіне келіп даусын берді. Жауапты кезең болашақ ұрпақ үшін дұрыс таңдау жасау маңызды дейді спортшы. Бүгін мен өз таңдауымды жасадым. Бұл өте маңызды шара. Мұндай маңызды шарада әркім өз таңдауын жасау керек, дауыс беру керек. Біздің болашағымыз үшін бұл керек маңызды референдум. Әлем кубогының күміс жүлдегері тұңғыш Қазақстан барысы атанған Ұлан Рысқұл да өз таңдауын жасады. Еліміздің өсіп өркендеп дамығанын қалаймын. Сондықтан даму жолындағы тың бастамаларды қолдау үшін келдім, деді чемпион. Негізі дамыған мемлекеттерде өзекті мәселені талқыға салу жиі кездеседі. Мысалы, Швейцарияда соңғы 10 жылда 18 рет референдум болыпты. Атом электростанциясын салу салмау бойынша президентіміз қазақстандықтардың талқысына салды. Бүгін міне біздің елімізде азаматтарымыз өзінің дауысын беріп жатыр. Мен ойлаймын, демократиялық принциптерге сәйкес бұл өте дұрыс. Өйткені халықтың келісімінен кейін барып осындай маңызды дүниелер қабылдағаны. Жалпы Талдықорғанда 132 мыңға жуық адам дауыс беру құқығына ие, қала бойынша 64 учаске жұмыс істеді. Ернұр Медет, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгін Талдықорғанда Қасым Жомарт өз таңдауын жасады. Президентімізбен аттас азамат күні кеше ғана 18 жасқа толған Кербұлақ ауданы Қоғалы ауылының тумасы. Қазір ол Қанабек Байсейітов атындағы Саз колледжінде білім алып жатыр. Қасым Жомарт тоқтасын тәуелсіз Қазақстан тарихындағы маңызды оқиғаның мәнін ұғып даусын берді. Талдықорғандағы нөмір 396-шы референдум учаскесінде 2076 дауыс беруші тіркелген. Таңдау жасауға келгендер қатарында президентімізбен аттас Қасым Жомарт Тоқтасында бар. Оған бұл есімді нағашы әпкесі қойыпты. 2006 жылы Қасым Жомарт Тоқаев сыртқы істер министрі болды. Ел ішінде дипломат ретінде аты шықты. Сол сәтте туылған баланы нағашылары осындай ірі тұлғаға ұқсаса деп ырымдаған екен. 18 жастағы қала тұрғыны алғаш рет саяси маңызды науқанға қатысып отыр. Күні кеше ғана 5-ші қазан күні туған күнім болу еді. Бүгін менің сайлауда жүрмін. Бұл менің ең бірінші сайлауым болып табылады. Енді бұның нәтижесін 10 немесе 20 жылдан кейін біле жатармыз. Бастысы Қазақстан Республикасы азаматы ретінде өзімнің бастық борышымды орындадым. Енді менің берген дауысым елге пайдасы тисе, мен шын жүректен қуаныштымын. Айта кетейік, бүгінгі республикалық референдум күнінде қала бойынша 2000-нан аса адам алғаш рет дауыс беріп жатыр.
Жалпы ел ертеңіне алаңдайтын әрбір азамат референдумнан тыс қалмауы тиіс. Талдықорғандықтар мұны жақсы түсінеді, сондықтан таңдау жасауда белсенділік танытуда. 28-ші IT мектеп лицейіндегі дауыс берудің әділ өтуін байқаушылар бақылап отыр. Бізге Балапан көшесі, 7-ші ықшамаудан, сонымен коттеджный городоктың тұрғындары, сайлаушылар келіп бізге дауыс бере алады. Сайлау комиссиясының жұмысы таңғы сағат 7-ден басталды, кешкі сағат 8-ге дейін жалғасады. Сайлау комиссиясында 9 адам, 9 адамның 6-ауы комиссия мүшесі, төраға, орынбасар және хатшы бар. Елімізде АЕС-ке қатысты тура 400 күн бойы ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Осы уақыт ішінде әр аймақта қоғамдық тыңдау өтіп, ақпарат кеңістігінде сарапшылар мен қоғам белсенділері жан жақты пікір алмасты. Сол талқылау мен талдаулардың нүктесі бүгін қойылмақ. Ернұр Медет, Ержан Дүйсен, Жетсу арнасы, Талдықорған. Жаңадан құрылған Алатау қаласының тұрғындары да саяси науқанда белсенділік танытты. Мұнда тұратын халықтың 35 мыңға жуығы дауыс беруге құқылы, мүмкіндігі уақыты бар тұрғындар басым бөлігі дауыс беруде, туған күнінде таңдау жасауға келгендер де бар. АЕС құрылысы маңызды, сондықтан халықтық дауысқа салынуда референдум нәтижесі алып станцияның елде болу-болмауын айқындайды. Дәл қазір біз жуырда қала статусын алған Алатау қаласындамыз. Мұнда бүгін 21 учаске жұмыс істеп тұр. Жас қала, жас дауыс берушілер. Алатау қаласының жас тұрғындары алғаш рет дауыс беріп қана қоймай, референдуммен қатар келген туған күнін атап өтуде. Бүгінде қала учаскелерінде азаматтық ұстанымын білдіруге келген жастардың саны аз емес. Қос бірдей туған күн иесі өздері үшін ерекше күнде ел үшін маңызды таңдау жасады. Я бүгін мен туған күнім. Бірінші рет болып отыр ғой енді. Болашақта мен мемлекеттім енді. Дамысын, сол үшін дауыс бердім енді. Осы 6 қазан 379-шы участкаға келіп, өзімнің дауысымды бергеніме өте қуаныштымын. Азаматтық парызымды орындағаныма өте қуаныштымын. Қала тұрғындары арасында жастар да зейнеткерлер де азаматтық парызымыз деп референдумға келген. Дауыс беруден қалыс қалмаймын деп келгеннің бірі Серік Сүйменов. Міне, елімізде мына болып атқан бүгінгі референдумға референдум күнімен шынжүректен құттықтаймын. 379-шы нөмірлі референдум орайлығының дауыс беріп атырмын. Осы жерде мен келіп, барлығы жақсы қабылдап нетіп жатырыпты. Неғылдейміз, еліміздің тыныштығы үшін, экономикасы үшін, жұртымыз аман, еліміз тыныш болу үшін дауыс беріп атырмын. Ну, естественно, раз обратились с референдумом. Мемлекет басшысы референдумге барша халықтың қатысу құқықтары бар екенін айтты. Халықтың өз ойымен бөлісуге мүмкіндік беріп отыр. Бұл мемлекеттік тапсырма болғандықтан халық дауыс беруі керек. Бұл өте ауқымды тақырып болғандықтан халық болып бірлесе қарағанымыз абзал. Алатау қаласында дауыс берушілер қарасы қалың. Мәселен, нөмірі 379-шы референдум учаскесінде 2000-ға жуық адам тіркелген. Сонда яқы нөмірі 380-шы учаскеде тіркелгендер де белсенді көрінеді. Мұнда да 2000-ға жуық дауыс беруші тіркеуде тұр. Адам қарқынына келіп жатқан өте жақсы. Таңғы сағат 7 болмай келген адамдар бар. Әнұранды бізбен бірге тұрып, залда тұрып айтқан адамдар да бар. Алғаш дауыс беріп жатқан 2 дауыс беруші болды. Қариялар бар келіп дауыс беріп, өздерінің баталарын беріп жатқан. Сайлау учаскесінде ешқандай құқық бұзушылық орын алған жоқ. Бүгін енді жалпы Қазақстан бойынша үлкен бір іс-шара ғой бұның өзі. Референдум, азаматтық борышымыз, біздің парызымыз, конституция алдындағы парызымыз, мысалы, барлық тілігіміздің барлығын тастап осы референдумға келдік, өзіміздің дауысымызды бердік. АЕС құрылысына қатысты референдум жалпыұлттық диалогтың тағы бір дәлелі. Мемлекет мүддесі үшін халық таңдау жасауы тиіс. Аружан Мұратқызы, Жандос Өмірбай, Жетісу телеарнасы, Алатау қаласынан. Бұл күні Алматы облысының орталығында ретро автомобильдер шеру ұйымдастырылды. Ерекше стилде өткен шарада 10 көлік қала көшелерін аралат, саяси науқан күні өңір орталығындағы тұрғындарға ерекше әсер қалдыруға тырысты.
Ретро-стилдегі Оңгөл Қонаев қаласындағы бірнеше референдум учаскелеріне барды. Бас-аяғы 5 көшені аралап, 17 шақырымнан аса жолды жүріп өтті. Игі іске қаланың жеке кәсіпкері мұрындық болып отыр. Осылайша АЭС құрылысы туралы жалпы ұлттық референдумның маңызды екенін халыққа түсіндірді. Елдегі саяси науқанда тұрғындар аса белсенділік танытуда. Тіпті кейбір дауыс берушілер ерекше киімдермен жұрт назарын өзіне аударды. Мәселен, Әкежан Қабдолдаев қаланың символын айналған түс тағысының киімінде бой көрсетті. Ол бүгінгі референдумға өзгеше ажар беріп, жанаша леп қосқысы келетінін айтты. Барыс болып киініп келген себебім осы біздің өңірдің ең сирек кездесетін жануар болғаннан кейін және де халықты кішкене көңілдерін көтеріп, кішкене ой салдырып дегенде осылай киініп келген себебім сол, кішкене халықтың көңілін көтеру үшін. Еңбекші қазақ ауданының мәдениет үйіндегі нөмірі 123 дауыс беру учаскесінде де ерекше әрі есте қаларлық оқиға болды. Алтын адам бейнесінде киінген азамат референдумға қатысып, өз таңдауын жасады. Жаслан Сейдазимов ауданының белсенді тұрғыны, әрі кәсіпкері. Ол алтын адамның киімін кию арқылы Қазақстанның бай тарихи мұрасын еске салып, бүгінгі сәтке ерекше мән бергісі келді. Камила Тынштай, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телерадио компаниясы, Қонаев. Жастар жаңашылдықты қалайды. Бүгін сайлау учаскесіне электросамокатпен келген бір топ жас өз таңдауларын осылай аңдатты. Дауыс беруге келгендердің алды 25-ке енді келіпті. Өзгелері 20-ның ар жақ бер жағында. Тепсе темір үзетін шақтары. Жалынды жастар өздеріне тиесілі бюллетендерін толтырып, мемлекет дамуына бейжай қарамайтындарын паш етті. Бұл күн айрықша күн. Бұл таңдау ел бағдарын айқындар тағдыр шешті таңдау деп пікірлерін білдірді. Біздің 395-ші референдум учаскесіне мына 25 жасқа дейінгі жастар биылғы жылы сондай бір өздерінің белсенді үлестерін қосып, мына біздің қоғамдағы АЭС-тің мәселесіне өздерінің жастар сондай белсенді болып келіп, өз таңдауларын жасауда. Енді бұл референдум өте маңызды, елімізге маңызды күн ғой бүгін. 6-шы қазан. Сондықтан да өзіміз осылай назар аудару үшін өзіміздің даусымызды беріп, таңдауымыз жасап шықтық. Бұл енді елімізге өте маңызды қадам деп білем. Бүгінгі айтарымыз осы, Лайым Тек жағымды жаңалықтардың жариялаушысы болайық. Аман, сау болыңыздар.